Орта ғасырда Амударья мен Сардарияның арасында Мауреннахр деген қуатты мемлекет пайда болады. Өзін жер патшасы, Азияның арыстаны санаған Әмір Темір билік еткен заман Мауреннахрдың гүлденген кезеңі еді. Осы тұста Темір әулетінде 1394 жылдың 22 наурызында Мұхаммед Тараға есімді бала дүние есігін ашады. Бойындағы тектілік пен қарапайымдылықты үйлестіре білген султан көпшілік алдында үлкен құрметке ие болып Ұлықбек аталып кетеді. Ұлықбектің поэзия мен тарихқа, математика мен астрономия ғылымдарына деген қызығушылығы бала күнінен пайда болады. Атасы Темір Ұлықбекті ерекше жақсы көргендіктен оны өз қолына алып өзі тәрбиелейді. Ғалым болып қалыптасуына ықпал етеді. Ол Платон, Аристотель, Гиппарх секілді ежелгі грек философтарының еңбектерін жетік білген. Сонымен қатар Әл-Хорезми, Әл-Фараби, Әл-Бируни секілді шығыс ғалымдарының да қалдырған еңбектерімен сусында өседі. Ел бірлігін ұйытып ұстап отырған Әмір Темір көз жұмғаннан кейін алып ел Хорасан және Мауреннахр болып екіге бөлініп кетеді. 4 жылдық ішкі бүліктен кейін Ұлықбек алдымен Самарқанд, кейіннен Мауреннахрдың әміршісі болады. Ұлықбектің билік еткен заманында ел іші тату тәтті ғұмыр кешті. Ғылым мен білімге ұмтылды. Билік пен байлық халыққа, ғылымға қызмет етуі тиіс деген ұстанымды тұмар еткен Ұлықбек осылайша Бұхара халықтың сүйіктісіне айналады. Орта ғасыр кезеңінде Еуропада ғылымды күнәһарлардың ісі санап, ғылыми зерттеулерді өртеп жіберетін болған. Дәл осы уақытта Ұлықбек билік еткен мекенде ғылым мен білім гүлденіп жатты. Ұлықбекті шынайы ұлық еткен Ұлықбек обсерваториясының ашылуы еді. Ұлықбек обсерваториясында жазылған ең құнды еңбек Ұлықбек Зиджи кітабы. Зидж парсы тілінен аударғанда астрономдар үшін жасалған таблицалар жинағы деген мағынаны білдіреді. Бұл еңбекте күн мен айдың және сол кездегі белгілі планеталардың кестесі, қозғалмайтын жұлдыздар мен жалпы аспан денелерінің координаттары нақты көрсетілген. Обсерваторияның айналасына таңғажайып бақ өсіріп, Ұлықбек табиғат аясында жұлдызды аспан астында өзінің астрономия ғылымына қатысты танымал ғылыми еңбектерін жазды. Ұлықбек халқы үшін мешіт, медреселер тұрғызды. Білімге ұмтылған жастарға қолдау көрсетіп, олардың қажеттіліктерін орындап отырған. Ғылымға келгенде ел билеушісі Ұлықбек өзін медресе шәкірттерінің алдында тең ұстап, олармен жиі пікір алмасып отырған. Бұл ғылымға бас қойған жеткіншектердің білімге деген құштарлығын арттыра түсті. Ұлықбек дүние салғаннан кейін оның еңбектері Шам және Каир қалаларында басылып шығады. Ал 17-ші ғасырда Еуропада 3 рет басылым көреді. Ғылыми қауымдастық Ұлықбектің еңбегіндегі ғылыми нақтылыққа таң қалыстарын жасырмайды. Себебі 15-ші ғасырда өмір сүрген Ұлықбектің еш заманауи технологиясыз ашқан жаңалықтары қазіргі таңда NASA орталығы жасап жатқан жаңалықтармен пара-пар еді. Ұлықбектің еңбектерінен кейін Еуропа мен Азияда, Үндістан мен Қытайда астрономия ғылымы қарқынды дами бастады. Ғылыммен айналысу әрбір ұл мен қыздың міндеті деп өсиет қалдырған Ұлықбектің өмір жолы осындай болды.